Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kımbatlı balalar, biz bugün tağı da süyüktü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin ömür yoluna, ömür tarihına, onun adamgerçilik jene bolmıstık sipatlarına arnalgan sabahtarımızdı odan ere jalgastıramız. Biz osıdan aldıngı sabahtarımızda vahiylardın tüsüü turalı baptı bastağın bolatımız. Әрі біз Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға вахи, яғни Құранның алғашқы аяттары қалай түскендігі, ол қалайша пайғамбар болғандығы, содан кейін ол қалайша елші болғандығы, ол Жибрилді көргендігі туралы, және алғашында бұл ол үшін қандай болғандығы туралы бәрін өткен сабағымызда алған болатынбыз. Сонымен ең алғашқы оған түскен нәрсе Құраннан ол Әл-Әлақ сүресінің алғашқы 5 аяты. Иқра бисми раббикаллзи халақ халақал инсана мин алақ. Иқра ва раббукал акрам аллзи аллама бил қалам. Аллама линсана ма лам яалам. Оқы ва пайғамбар, саған түсіріліп жатқанды Раббыңның атымен. Ол барлық нәрсені жаратты. Әрі ол адамды бір ұйыған қаннан жаратты. Оқы, уа пайғамбар. Әрі сенің Раббың жомарт. Ол адамдарды қалам мен жазуға үйретті. Адамды ол білмейтін нәрсеге үйретті деген аяттар. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның исламға шақыруының 5 дәрежесі болды. Біріншісі, ең алдымен осы аяттардың түсуімен ол пайғамбар болды. Содан кейін пайғамбар болғаннан кейін оған әлі әмір етілмеді шақыр деп. Содан кейін оған өзіңнің туысқандарыңды шақыр деді адамдардан бұрын. Яғни исламға өзіңнің жақын туысқандарыңды. Сонда пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өзінің бүкіл туысқандарын жинап, оларға өзінің елші екенін айтты. Дәл сол кезде Абу Лахаб оған тас лақтырды. Сөйтіп дәл сол кезде Абу Лахабтың қолы құрып қалсын деген Тәббәт яда әби ләхәби ваттәббі деген аят түсті. Содан кейін пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға Аллаһтан өзінің қауымын құрайштықтарды шақыру әмір етілді. Содан кейін төртінші дәрежесі оған пайғамбарымызға Алла тағала оларға дейін, оған дейін ешқашан әлде бір ескертуші келмеген қауымды, яғни арабтарды шақыру бұйырылды. Сөйтіп, әрі бесінші пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям шақыруының дәрежесі, кезеңі бұл пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям содан кейін бүкіл адамзат пен бүкіл жындар қауымына соларды ақыретке дейін осы ақиқат шынайы дінге шақыру бұйырылды. Ал енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның шақыруының кезеңдері қандай болды? Барлық кезеңде бірдей болған жоқ. Алғашқы кезеңде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям 3 жыл бойы жасырын түрде адамдарды дінге шақырды. Яғни бірте-бірте, жеке-жеке жасырын түрде шақырды. Өйткені құрайыштық көп құдайшылдар оған рұқсат бермейді. Оны қудалайтын. Сондықтан да ол аз ету кезде мұсылмандар өте. Содан кейін Аллах тағала оған фаста ма тумар ва арид анил мушрикин деген аят түсіргеннен кейін, яғни өзіңе бұйырылғанды, әмір етілгенді жарияла да, және көп құдайшылдардан
бет бұр, теріс бұр. Яғни олардың айтқан сөздеріне көңіл бөлме, құлақ аспа деген Хиджр сүресінің 94-ші аяты түскен кезде пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам ашық түрде дауатын жүргізе бастады. Және Алла Тағала оны қорғайтындығы мен оған кепіл болатындығы мен оған уәде етті. Енді оған ең алғашқы иман келтіргендер кімдер болды? Ең алғашқы мұсылмандар кімдер еді? Бұл өте маңызды нәрсе. Не үшін? Өйткені кімде кім исламда әлде бір істе алғашқы болса, және соның үлгісімен басқалар исламға келетін болса, немесе әлде бір істі істейтін болса, соның деңгейі басқаларға қарағанда жоғары болады. Ер кісілердің ішінен, ересек ер адамдардың ішінен ең бірінші иман келтірген адам Абу Бакр ас-Сиддиқ еді. Сиддиқ деген сөз шыншыл. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам оны шыншыл деп қашан атады? Миғраж уақиғасында пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам түнде миғражға көтеріліп келгеннен кейін ертеңіне құрайштықтарға өзінің Әл-Құдысқа, Иерусалимге барып келген түнде және 7-ші көкке көтерілген айтқан кезде адамдар күле бастады. Құрайштықтар. Тіпті иман келтіргендердің де арасында осыған байланысты күдік емес, бірақ қалай болды екен деген ой болды. Сонда бір кісілер келіп пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам досы еді Абу Бакр. Сенің досың не айтып жүргенін білесің бе деді? Не айтып жүр деді. Ол түнде бір түннің ішінде Иерусалимге және көкке көтерілдім деп айтып жатыр деді. Егер ол солай айтып жатқан болса, демек ол шындық деді. Мен бұған ғана емес, мен бұдан қалса оның әлемдердің Раббысы Аллах оны елші етіп жібергенге иман келтірем. Егер ол солай айтып жатқан болса, ол шындықты айтып жатыр деді. Сондықтан да ол Сиддиқ деген атақ алды. Ол Аллахпен шыншыл еді. Аллахтың елшісімен шыншыл еді. Және сол шыншылдығымен ол ең бірінші иман келтірген адам. Және мұсылмандардың бір ауызды пікірі бойынша бүкіл замандағы Абу Бакр пайғамбардан кейінгі ең жақсы адам. Әрі пайғамбарлардан кейінгі ең жақсы адам Абу Бакр. Әйелдерден ең бірінші иман келтірген Хадижа анамыз бинт Хувайлид болды. Аллах оған разы болсын. Ол пайғамбарымызға иман келтіргеннен бастап бүкіл мал мүлкін, жанын, күшін, бүкіл өмірін сарп етті. Және көзін жұмғанша ол осыда қала берді. Аллах оған разы болсын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам оны еске алған кезде ол ғой ол деп айтатын. Және адамдар маған теріс бұрылған кезде ол маған қамқорлық жасады. Адамдар менен барлық нәрсесін, яғни барынша бұрылып кеткен кезде ол маған бүкіл мал мүлкін маған не істеді деді. Сарп етті деді. Және менің балаларым дәл содан деді. Ал енді жас өспірім балалардан ең бірінші мұсылман болған, исламды қабылдаған адам бұл Али ибн Аби Талиб деген. Аллах оған разы болсын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның көкесінің баласы. Ол кішкентайынан пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның қолында тәрбиесінде өсті. Абу Талиб пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламға қамқорлығына алып еді ғой. Тура сол сияқты пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам үйленгеннен кейін Алиді өзінің қамқорлығына алды. Али пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның үйінде өсті. Соның тәрбиесінде өсті. Және ол ең алғашқы жасөспірім еді. Ол исламда өсіп, исламда қайтыс болды. Және ол мұсылмандардың ішіндегі ең жақсы адамдардың төртеуінің бірі. Біреулер оны ең жақсы үшінші адам дейді, біреулер оны ең жақсы төртінші адам дейді. Қалайша болғанда да бұл ең жақсы адамдардың бірі. Және ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассаламның отбасы болып саналады.
Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizge vesiyet etken. Menin otbasıma, yani adal bolıñdar dep. Sondıktan da biz Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin barlıq sahabalarını jaqsı köremiz, süyemiz. Jäne Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin otbasının da barlıq müşelerin süyemiz, jaqsı köremiz. Al erkindikke jiberilgen burunqı quldardan eñ birinşi islamdı qabıldağan Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'nin burunqı qulu. Jäne bul erkindikke jibergen сүйтіп өзімнің балам деп оны жариялаған Зайд ибн Мухаммад. Бірақ Алла Тағала аят түсірді. Біреулердің балаларын өздеріңе балам деп атамаңдар деп. Оларды өздерінің әкелерінің атымен атаңдар деп деген мағынада аят түскен кезде ол қайтадан өзінің әкесінің атымен Зайд ибн Хариса деп аталатын болды. Аллах оған разы болсын. Оны оған Хадиджа анамыз сыйлаған болатын. Сосын ол оны еркіндікке жіберді. Сөйтіп ол үнемі пайғамбардың қасында болатын. Ең қиын сәттерде тіпті ол Таифқа барғандығын өтеміз біз. Таиф деген қалаға барады, сол жерде мүшриктер оны таспен ұрады, оларды қуады. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям аяқтары қанайды. Сол кезде де Зайд, Аллах оған разы болсын. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва салламның ең ауыр сәттерінде бүкіл өмірі бірге болды сонымен. Сосын ол шайхастардың бірінде, римдіктерге қарсы шайхастардың бірінде ол шәһид болып қайтыс болды. Ал құлдардан ең бірінші исламды қабылдаған ол Билал ибн Рабах әл-Хабаши болатын. Билал туралы не білесіңдер балалар? Ол пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның кімі болған? Азаншысы болған. Ең бірінші азаншысы болған пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, өйткені өте дауысы әдемі болған және дауысы өте көтеріңкі болған, барлық жаққа дейін естілетін болған. Ал енді пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямға осы алғашқылардан кейін, алғашқылардың қатарында иман келтіргендердің арасында оның отбасы мүшелерінен бөлек Усман ибн Аффан, бұл ислам үмметіндегі салиқалы халифа, мұсылмандардың келісуі бойынша ол пайғамбарлардан кейінгі ең жақсы үшінші адам. Талха ибн Убайдуллах, Аз-Зубайр ибн Ал-Ауам, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның әпкесінің баласы. Саад ибн Аби Ваққас, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям нағашыларына. Абдурахман ибн Ауф өте бай, қуатты кісі болған. Хаббаб ибн Аль-Арат, Сухайб ар-Руми, Аммар ибн Ясир және оның анасы Сумайя. Сумайя деген әйел исламды қабылдағаннан кейін Абу Джахил оны қатты қинады. Тіпті өлтіріп тастады. Найзасын қарнына соғып. Сөйтіп ол исламда қайтыс болған ең бірінші әйел шәһид болды. Дін үшін, Аллах үшін жанын тапсырған. Аллах ол кісілердің барлығына разы болсын. Абу Убайда, Амир ибн Аль-Джаррах, Усман ибн Мазун, Абу Салама ибн Абдул-Асад және Утба ибн Азван деген кісілер ең бірінші исламды қабылдаған кісілер. Аллах алғашқы сахабаларға да, кейінгі сахабаларға да барлығына разы болсын. Және бізді солардың жолымен жүретін салиқалы құлдарынан етсін. Субханак Аллахумма ва бихамдик. Ашхаду ан ла илаха илля анта астағфирука ва атубу илайка.